Құрметті менің достарым, оқырмандарым, инста достарым, менің қолымдағы Energy Diet, яғни дұрыс тамақтану коктейлін ұстап тұрмын. Мен бірінші жыл ішіп жатқан жоқпын, ол менің шын сөзім. Биыл екінші жыл қолданып жүрмін және өте нәтижелі. Бұл ешқандай да ағзаға еш зияны жоқ. Артық дұрыс тамақтана отырып, артық салмақтан арыласыз. Ол бірдеңіз. Екіншіден, жолда жүрген қыздар, келіншектерге өте ыңғайлы, пайдалы. Екіншіден, асқазаныңызға да пайдалы, сізге айтайын. Тек қана Energy Diet коктейль емес, сонымен қатар сывороткалар бар, неше түрлі кремдері бар, көп жаңағы өзінің линиясы бар бұл топтамада. Сол себептен мен сіздерге кеңес берер едім. Energy Diet дұрыс тамақтану арқылы артық салмақтан. Достар, әрине, Energy Diet дұрыс тамақтану арқылы артық салмақтан арылу үшін менің сіңілім Динара Советханның парақшасына жазылып, сол жердегі болмаса телефондарға хабарласып, байланысып, өздеріңізге алуға болады, тұтынуға болады. Сол себептен қыздар, келіншектер, дұрыс тамақтаныңыздар, артық салмақтан құтылыңыздар. Тек қана сіздерге сәттілік.